Премьер-министр Алихан Смаилов Шымкент қаласы активмен кездесіп, жаңа әкімге бірқатар тапсырма берді. Үкімет басшысы Шымкент қолайлы экономикалық және іскерлік ортасы бар қала болуға тиіс екенін айтты. Ол үшін инвесторларға жағдай жасап, өнеркәсіптік жобаларды іске асыру керек. Шаһарда халық саны да өсіп келеді. Сол үшін бірқатар әлеуметтік нысанға салмақ түседі. Осыған байланысты мұнда жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 18 мектеп салу жоспарланып отыр. Үкімет басшысы студенттер сарайы мен Шымкент қалалық опера және балет театры құрылысының маңызына да тоқталды. Одан бөлік азық-түлік бағасын тұрақтандырып, ішкі нарықты отандық тауармен толықтыру, сауда-логистикалық орталықты кеңейту сынды тапсырмалар берді. Шымкент өмір сүрге барынша қолайлы қала болу керек. Бүгінде қала миллионнан астам халқы бар, жетекші өнеркәсіптік және экономикалық орталықтардың бірі болып табылады. Осыған байланысты тұрғындарды сапалы ауызсумен, электр және жылу қуатымен жабдықтау, әлеуметтік нысандарын жаңғырту мәселелерін шешу жергілікті атқарушы биліктің алдында қойылатын басым міндеттер.